мемлекеттік қызметке өтем деп сондай ойың болса, міндет түрде арнайы тексерістен өтесің. Сол тексерісте сен бүкіл туыстарыңды, ата-анаңды тексереді. Мысалы, жас мамандарда әкелері осындай сотталған адам болса, оны қызметке алмайды. Мен де соны ойлап отырмын. Мысалы, мүмкін менің балаларым біреуі мемлекетке, Қазақстанға еңбек атқарам деп ойы болса, оны жұмысқа кіргізбейді. Ол да мәселе.